өткен адам болады көзден таса өлді өшті оны ешкім ойламаса ол кетсе де белгісі жоғалмайды керектісін ескеріп ұмытпаса ақыл деген денеге егулі суғарылса кіреді оған да жан ақылдың өсіп өніп зор көрген білген нәрседен ғибрат алған есітіп біліп көз көріп ойға салмақ өткен істен адамзат бір үлгі алмақ қызықпақ не жек көрмек жиіркенбек бастан кешкен әр істен белгі қалмақ ақылдың кейіс жауы кей іс досы бұл екі болмайды өмір босы досыңды жау дұшпанды дос көрсетіп көзді байлап нәпсінің қылғаны сол қалмақ жеңіп қазақтан алған кегін қалғаман қиссасында жазып едім 1723 жеті жыл ақ табанды шұбырынды болды дедім сырдан қалма қуған соң біздің елді күні түні шұбырып шуға келді табан тиеп жүре алмай хәлі құрып сұлап жатты айнала саумал көлді сонда шақшақ жәнібек сөз сөйлепті балалар осы жолды ұмытпа депті ақ табан шұбырынды мұның аты құдай қосса алармыз біз бір кепті сол жерде тамам қазақ жыласыпты құдайдан артын бер деп сұрасыпты Тынық соң қалмақтан кек алуға сөз байлап ууағдамен ұнасыпты арғындар сол көшкеннен көше берді батырлары жер шалып қоныс көрді есіл нұра сарысу қарқаралы -қар ұлы таудан алды жерді орнығып қалың арғын сонда қалды жеті момын олардан өте салды ор елек ойыл қиыл қыстамақ боп жаз жайлауға мұғат жар тауын алды кіші жүз өте көшті орал жаққа әбілхайыр хан еді мінген таққа мың жеті жүз отыз бір шамасында орысқа уағда берген қарамаққа сон естіп жеті момын қайта өпті, орыстан көреміз деп бір қауіпті, мұғат жардың күн шығыс жағын өтіп ырғыз торғай дейтұғын жер тауыпты сол жерде жайлап қыстап жатып алды қалмақтан барым талап жиды малды ұлы жүзде үлкен хан әбіл мәмбет қалмақпен соғысам деп хабар салды орта жүзден аттанды сәмеке хан ұлы жүзден жиылыпты бір талай жан шеп құрып қара қарсы соғысқанда қазақ женіп қалмақтан кегін алған сол соғыс хан абылай келген кезі қалмақтың сыбағасын берген кезі керек болса оқыңдар шежіремнен жазылған сонда анықтап түгел сөзі сонан кейін қалмақты қазақ қуған жиылып шаба берді ойдан қырдан атай шыңғыстың жан жағында көшбелі көп қалмақ бар бұрын тұрған қырылған соң қалмақтар жаман сасқан нұр жайсаң шәуешектен өте қашқан ата қоныс арханы босатып ап қазақ келіп қалмақтың орнын басқан қалмақты шабысуға мамай келген босап қалған шыңғысты көзі көрген барған соң жеті момын жақсысына хан шыңғыс босады деп хабар берген момынның жартысы айтқан барамыз деп ата қоныс шыңғысты аламыз деп атығай қараул мен бәсентейін көшпетті біз осында қаламыз деп туысқанын қия алмай жүр деп сенде көп айтқан кеңгірбай мен қараменде бос тұрған соң шыңғысқа матай қонған біздің ел әні міні деп жүргенде тобықты қанжығалы көшкен сонда өзге момын көш алмай қалған онда шыңғысты матай алды деген дестіп қанжығалы қалыпты орта жолда келгені тобықтының осы маңға мың жеті тақалғанда елді бастап әкелген мамай батыр орда көкен ащы су доғалаңға әр топтада батыр бар некен саяқ сөйтсе де батыр көп жуан таяқ қырды алып бөктерге таласыпты матай сатай дегенді тыңдамаяқ. тыңдамаяқ. қабекеңде өрлепті шидің бойын шөбі шүйгін жер ғой деп малға тойын кейде жау боп матаймен кейде бітіп есіл дерті шыңғыс та айтпайды ойын Қалқаман мен мамырды жаздым бұрын оқығандар байқадың оның сырын енді айтамын еңілікпен кебек сөзін тағы сынап көріңіз мұның түрін ту тіккен тобықтының қос басшысы жуан таяқ тоқтамыз деген кісі жамағайын жақыны сол кісінің бар екен кебек деген бірінісі. ол кебек мықты болған жас басынан тоқаң да тастамайды өз қасынан жасы бала болса да жан отты деп артық көріп не сабас жолдасынан он бесінде кебектің аты шықты атты жаяу бәріне бірдей мықты көз өткір қара тора жігіт екен орта бойлы тапалдау кең иықты ел қамы өлуге жанын салып соғыс десе тұрмайды қойса байлап жауға батыл жақынға және депті кішініні үлкенді ағатайлап ол кезде балгер болған нысан абыз шын дәулескер бақсының өзі нағыз жын тама кім білсін шынай тама айтқаны келеді деп құладаңыз кебек батыр өз бақытын сынамаққа әдейіз деп келіпті балгер жаққа оңа шада жалынды абызға кеп бал ашып бер деді де біздің баққа ей абыз аш балыңды қобызыңды тарт алар ақың бар болса мойныма арт балыңа не түссе де жасырмай айт жалғыз ақ сол арасын қыламын шарт шырағым бал аштым деп мал алмаймын ол үшін саған ақыл сала алмаймын жаман айтсам жабығып қала көрме жынның сөзін жасырып қала алмаймын соны айтып қобыз алды кебекке арнап шақырды жындарының атын зарлап қара қалмақ қорқыттың күйін тартып қобызына ән қосып кетті сарнап темір масақ жабырлап тұр сылдырлап екі көзі бақсының тың бұлдырлап ындын қойып тыңдасаң сақтан басаң алғандай ақылдырлап. дұрлап мұңлы қоңыр дауысы шықса зарлап ықтиярсыз кетеді бой шымырлап а дейді де тыңдайды анда санда құлағына кеткендей жын сыбырлап екі көзін қан жауып өңі қашып сұп сұр болып алартып көзін ашып шүлдір шүлдір сөйлесіп жыны менен, өзін өзі тоқтатты әзер басып нысан абыс қысылып батқан терге қарады да сөйледі кебек ерге ажалың биік қабақ сұрлау қыздан батырым ондай жанға көңіл бөлме бұл сөзді өз ойымнан айтпаймын құр жын шіркін осылай деп айтқызып тұр қара жартас түбінде кез келеді шырағым сондай қыздан сақтанып жүр әдейі іздеп бармассың кез боларсың кез болсаң алыс емес тез боларсың сақтыққа қорлық жүрмес деген бар ғой Сақтан басаң артқыға сөз боларсың оны есітіп кебек кетті өз жайына батса да балгер сөзі шымбайына ойланбай бір жолата кетті ұмытып деді де жынның сөзін тыңдаймын ба мұнан кейін азырақ заман өтті салқын түсіп қар жауар мезгіл жетті қарашаның алғашқы қары жауып кебек батыр құс алып аңға кетті қой тастан бір түлкі қалды інге тығып ойлады кетейін деп ханға шығып сонарда ізге түсіп келе жатса бір түлкі және қашты жатқан бұғып қамшылап күрең атты жамбасына түлкіден бұрын шықты хан басына жел шығып боран болып кеткен екен аң қуған аңғал батыр аңдасын ба құс түлкіні көрген соң кетіп ұшып бір жерге жарқ жұрқ етіп қалды түсіп бораннан байқай алмай өтіп кетті түлкіні жатса дағы бүркіт қысып Тап алмай олай шауып бұлай шауып құсымнан айрылдым деп қылды қауып, қос әбден түлкіні жеп тойған кезде алыпты күн батқан соң әзер тауып бір бүркітті бөлеуіне бөлеп алды аяң бұяң еткенше түн боп қалды ел жатпай бір ауылға қонайын деп шыңғыстың бөктерімен қайта салды бораннан байқай алмай барар бетті түн ішінде адасып кебек кетті осы хахан өзеннің аяғында қыстаған бір матайға келіп жетті Белдеу атын байлады кебек сері Боз құрау бұрқыраған аттың тері осы күнгі боқты бай қыстап жүрген қара жартас кебектің келген жері сол үйге кіріп келсе кеш жарық деп жатпақ түгіл болған жоқ тамағын жеп ол кезде шәй болмайды сусыны құрт ұсынды қарсақ жонғып езіп әкеп шал мен кемпір тағы бір малшы бала бар екен бір бой жеткен қызы және киіз үй малдай нала шарбақ қорған там қоражо жоқ кісісі төртеу ғана қорт ішіп әбден көңілі жайланған соң бекітіп шарбақ қаты сайланған соң үй иесі қонақтан жөн сұрады асын жеп әңгімеге айланған соң кебек айтты аң қуған тобықтымыз мен кебекпін деген мен білемісіз атым кебек дегенде жалт қарады бағанағы айтылған бой жеткен қыз бай қайтадан сөз сұрап қайырмады әлгі қыз кебектен көз айырмады қарағым қонағыңа төсек сал деп үй иісі жатуға дайындалды тысқа шықты бай қонақ бәрі бірдей шал айтақтап тыста жүр үйге кірмей кебек келсе төсек жоқ төр алдында қай араға жатарын тұрды білмей күлімсіреп қыз айтты кебегерге қонағым неге тұрсың құр бекерге мен сізге өз төсегім дайындадым бұрын жатқан жоқ па ондай жерге тең шешіп мамық көрпе алды тауып кебектің де қызға тұр көңілі ауып анық кебек сен болсаң арызым бар бір айтармын деді де салды жауап кебек батыр жатқан соң төсек кекеп, қыз мінезін ішінен қыла десеп, танымаған қонаққа сыр білдірген көрсе қызар жеңсік қой ұрғашау деп түн ортасы ауғанда шал да жатты қорылдап қатты ұйқыға әбден батты үйдегілер теп тегіс ұйықтаған соң кебекті келді дағы қыз оятты ей батыр сен жатырсың ұйқың қанбай мен жүрген бір сорлымын бағым жанбай көрінгенге көз сүзген көрсе қызар әдепсіз қыз дейсің ғой әлде ғандай. өз әлімше сынадым мен де сені сен қалай деп ойладың айтшы мені қыздан сорлы болама ма бұл жалғанда кез болмаса өзінің сүйер теңі атым еңлік мына шал менің әкем малы көп бірақ еркек баладан кем Жасын да бұл дөзіңдей батыр еді қор болып осы күнде әркімге жем нағашым бай жігітке ер қабанбай шешемді де берген жоқ бай таба алмай ес білмейтін ескіге кез болыппын жайды білер жақсыға қосақталмай мені де кедей емес байға берген күйі өткен күзде ұрын келген қасына жатпақ түгіл жуымадым білген соң шіріктігін келген жерден нышаны жоқ бет аузында сақал мұрттан бұрын да естуші едім жайын сырттан түн болса ұйқыдан бас көтермейді күндіз асық іздейді ескі жұрттан бетіне тумай тұрып түскен әжім күнге де есік тегі құлды тәжім кер кеткен кеселдіге душар болдым осыдан құтыларлық бар малажым оң қолының бармағы тағы шолақ бармақсыз қол ұстауға қандай олақ мен сорлемей кім сорлы ойла батыр күйеуімнің болған соң жайы солақ. көп жігіт жүр сыртымнан қылып кеңес мен ұнасам алмаймын сені демес солардың біреуімен кетер едім байқаймын бәрі менің теңім емес көрсе қызар лап бергіш әрелде атын атап не керек пәленше деп аз күндік әзіл іздеп жүргенім жоқ өнімсіз іс болмайды өмір есеп бүгін мұнда кез болдың құдай айдап атыңды естіп жүруші ем сырттан сайлап тасыр болса талғамай тап берер деп түні бойы сынадым сізді абайлап мен татысам жігітсің маған татыр міне осындай ішімде қайғым жатыр Ойна семес өмірлік жолдасым деп беремісің уәде кебек батыр кебек мұны есітіп көп ойлады асықпай біраз ғана еп ойлады түні бойы қыз мені сынапты ғой мен де мұны сынайын деп ойлады Е еңілік, сөзің рас нандым саған бәрі ұқтым жерім жоқ байқамаған артқы өмірді әзір біз қоя тұрып ойнап күлсе қайтеді біраз заман қаза келсе малдыдан мал таймай ма ажал жетсе батырдан жан таймай ма азар болса күйің жастау шығар жарлы айып жас өсіп қартаймай ма жас түзеліп түрленіп ер жетпей ме бойындағы балалық бір кетпей ме қандық емес пе мына сөзің жақсы әйел жаман ерді түзетпей ме ғаммен тағдырды бұралама, құдай қоспай басымыз құралама, аз күн қызық көрелік онандағы дағы бұл дәурен бір қалып тұралама еңлік айтты таң қалдым бұл сөзіңе ұқсамайды түндегі мінезіңе егер де біреу айтса ұнар талап қылма талпын ба деп өзіңе рас құдай жазбаса бітпес жұмыс сөйтсе де бізге міндет талап пен іс әрекетсіз отырмақ дұрыс болса неге берген аяқ қол тіл менен тіс күйеуімнің жүрген жоқ жасы жетпей ұнжықты қайтушы еді тентіретпей ақыл салып бармағын сау қылуға пенде де күш болама құдіреттей талап қылмай бола ма құтылуға оттан қашып кірсем де терең суға пәледен маша ұйықта қашқан жоқ па қайтып разы болайын берген уға тобықты неге келді мұнда көшіп мұғад жардан шыңғысты көзі тесіп қара қазан сары бала қамын ойлап келді ғой жайлы қоныс табам десіп бір құдай жер жүзіне шашқан нәсіп барша жан жүрген жоқпа теріп жесіп аз күндік арам жүріс аужал емес бермесең уағдаңды мүлде кесіп өйтіп уағда бермесең әуре етпе тең көрмесең телміртіп тентіретпе қайда барсаң обалым жібермейді бірақ осы сөзімді ұмытып кетпе қалай айла қылса да бір қоймады жал айтқан жауабына қыз тоймады Еңіліктің бұл жауабын есіткен соң кебек батыр тағы бір ой ойлады ей еңлік айтқан сөзің сөздің шыны сөйтсе де бір сөзім бар тыңда мұны соғысқа сылтау таппай отырғанда бүлдірмелік матай мен тобықтыны онсыз дағы біріне бірі құрын ала ғой деп береді кім жесірін адам түгіл мал үшін ел шабады қыз болсаң да білесің елдің түрін мен сен алып жөнелсем осы түнде Жиылмайма бар матай жалғыз күнде тобықтыдан жылқыны тиіп алып Басталмайма ма бітпестей бүлік мүлде барым талмай бітімге көнсе елің Қан шамал алса ярым жоқ қой менің қызды қайтар әйтпесе бітпейміз деп жатып алса табамыз қайтып жөнін матай алса тобықты тек жатама, Аз азбын деп жанын аяп ар сатама, ауыл шауып мал алып қан төгілер ойла қалып жүрмелік теріс батаға ей батыр бұл сен айтар сөзің емес уайым ғып сескенер кезің емес келер істі жалғыз алла білер ол сенің өлшеп сатар бөзің емес кімнің көзі жетеді күн теңін тапқан сені мен жалғыз мен бе ел шабысып кетті ме соның бәрі алып қашып алды ғой талай пенде мал аямай пейілді салсаң кеңге жарастырар табылар аға жеңге жер өртеуге жетеді бір шағым қу кім кепіл болалады алады осы бұлт шықпай жауа ма құры желге бізсіз де таласады жалғыз белге құдай жөнін берейін деген болса көнер әлде мал алып біт дегенге сен мені бүгін алып кет демеймін осы екі түбіне жеттемеймін шын ішің сүймей сыртың сүйген болса әуре боп саған уағда еттемеймін шын сүймесең сүйдім деп айтпамаған, шала сүйген болады құралдаған, алдаған мен ұнатсаң бер қолыңды саған сөзім қалмады енді айтпаған кебек те отыр еді азар шыдап сөзін айтып болғанша қызды сынап сен өлген жерде менде өлемін деп қол алысып бір жолата кетті құлап кебектің қолын еңлік қысып алып шөлдеп сусын ішкендей мейірі қанып бармағынан бір сүйіп беті тершіп ыстық жасы көзінен кетті тамап таң жарығы түскен соң шаңыраққа кебек тұрды арқандап ат қоймаққа еңлік үйден арқанды ала шығып құшақтасып жөнелді жартас жаққа келе жатып қыз айтты батыр саған бір сөзім қалған екен айтылмаған Тобықты мен біздің ел бітім қылса сонда алып қаш кезінде жауықпаған мына жартас табыспақ болсын бізге мені ұмытып жатып ап күдерізбе, үзбе осы араға үш күнде бір келіп жүр ең болмаса жұманы құр өткізбе соны от жақты үйге барып су жылытты қазанға қарды салып оятып ап қойшыға құрт езгізіп сары май салып қойды аяғалып ат арқандап болды да кебек өзі қыз артынан қадалып екі көзі еңлікке бір тасқа бір қарады да сонда түсті ойына балгер сөзі апырау әлде сайтан әлде жынба, кім бастап алып келді мені мұнда осы көрген түсім бе иә өңім бе қалжыраған бақсының сөзі шынба бір жолата кім тұрар бол дүниеде өлім көрмей қояма туған пенде қарап жүріп қаңғырып босқа өлгенше еңлік үшін өлгеннің қапысы не соны ойлап көңілін басты кебек батыр құдай қосқан іс болмай қоймай дақыр тамақ дайын деп хабар бергеннен соң аяңдап үйге таман келе жатыр бетін жуып отырды төрге барып құрт берді сары майды және салып қазы қарта жал жая жасап еңлік бір табақ ет алдына қойды апарып жалынан бір кесті де пісміллә деп ұсынды ақ ақсақалмен кемпірге әкеп мен ас тәтті деп еңлікті шақырып ап екеуі отырды жеп қойшыға да ұстатты сүйек саяқ ет артынан сорып ішті бірер аяқ бата қылып қол жуып болысымен еңлік атты ерттеді айтқыз кебек сонда шалға айтты ей ақсақал өзің таңдап түлкінің біреуін ал бағыңызға кез келген бір олжа ғой Жығыт тымақ істетіп сандыққа сал еңлік шығып қонағын аттандырды қоштасып кебек батыр елге жүрді қайда жүрсең аман жүр батырым деп бел асқанша артынан қарап тұрды ер кебек тыным алып үйде жатпай еңлікке келіп жүрді дамыл таппай кейде түзден жолығып кейде қонып алтай қыз аттың терін бір құрғатпай Екел бітті сөйлесіп жазға салым қайтарысып барымта алған малын тамақ үшін қыдырған матай айтып бұл бітім еңлікке де болды мәлім кебек келді бір күні қызға тағы ойын да бар ел бітсе іс қылмағы еңілікте дайын болды сол арада қара жартас белгілі табыспағы қыз айтты түнеу күні айтқан уағда кел кетелі кідірмей осындайда азық түлі киерлік киімдерім дайындап әкеп қойдым мына сайға қосылған соң кешікпей болдым буаз онан бері қыс өтіп шықты ғой жаз босансам өз қолымда, босан босанайын құры бүйтіп жүргенге болмалық мәз екеуі тәуе келгеп кетіп қалды таң атпаяқ ордаға жетіп барды ағаштан бала қаңғып арша жауып бекініп бір дарада жетіп алды